Kia Sportage көлігі. Бұл көлікте артқы алдыңғы колодкаларын ауыстыратын боламыз. Сосын алдыңғы тормозной дискісін проточка жасатамыз жібек жолдағы болатқа. Өзі қазір келіп алып кетеді. Қайтып проточка жасап әкеп тастайды маған. Сосын токарьдың жұмысы ұзақ болады. Минимум 1 сағат, максимум 1,5 сағатта бітіріп береді ғой, şimdi тормозной дискін жонып шы. Там 20 минуттан сұрап тұрмаңыздар, бітті ма, не болды депші.